Мана кадрларда қазақ ауылындағы тілдік және этникалық ортаға бейімделген нағыз көшпенділердің өмірі қайнауда. Онда елдегі ірі компаниялардың 30-ға жуық мемлекеттік тілді білмейтін қызметкері қазақ тілін қайта оқиды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жоба қатысушылардың қазақ тіліне, мәдениеті мен тарихына, қазақ дәстүріне қызығушылығын арттыру мақсатында жасалған. То есть они уже после наших 8 күндік курстардан соң түлектеріміз ат құлағында ойнайды. Бес ауады қымыз жасаудың технологиясын да игереді. Тіпті қойдың қарнын тазартуды, қой бауыздауды үйретеміз. Бір ауыз сөзбен айтқанда, шын қазақ не білсе, біздің түлектер де соны толықтай игеріп шығады. Казах в самом лучшем его смысле. Мемлекеттік тілді үйренемін деушілер мұнда 8 күн оқиды. Жобаға қатысу құны адам басына шаққанда 1000 ақш долларын құрайды. Мұндай шығынды жұмыс берушілер өтейді екен. Ал қатысушылар болса, әр таңды Қазақстан әнұранымен бастап, қазақ фитнесі іспеттес қара жорға биін билейді. Ал түстен кейін мұнда қазақтың салт-дәстүріне арналған сабақтар жалғасады. Қатысушылар ұлттық қолөнермен, салт-дәстүрлермен танысып, ұлттық ойындар ойнайды. Ұйымдастырушылардың айтуларынша, бұл жерде тек қазақ тілін үйретіп қана қоймай, қатысушылардың тілдік ортаға еніп кетуіне толықтай жағдай жасалған. Бұл жобаға әсіресе ана тілін білмейтін мемлекеттік қызметкерлер қатысуға ынталы екен. Мен өзіме көп нәрсе аштым, киіз үйде бірінші рет тұрып көрдім. Шыдамайтын болармын деген едім, алайда қазір кеткім келмей қалды. Қазақ тілін толықтай меңгеру мен үшін өте маңызды. Әсіресе жұмыста тілдік кедергілерге ұшыраймын. Менің Астанадағы министрліктегі таныстарымда осы жобаға қатыссақ дейді. Менен мекен жайын ұсырап жатады. Соңғы 4 жылдың ішінде мұнда 200 түлек қазақ тілін қайта игеріп шыққан. Ұйымдастырушылардың айтуынша, олардың басым бөлі жобаға қайта қатысуға ниет білдіріп отыр екен. Яғни қазақтың салт-дәстүрін жаңағыдай әдет-ғұрпын үйрете отырып, біз оларды тілді құрметтеуге деген бір ынта ықыластарын ниеттерін оятамыз. Жоба авторлары келесі жылы қазақ тілін үйренем деушілердің санын арттыруды жоспарлап отыр.